Шымкент түбінде болған теміржол апатының себеп салдарын анықтау үшін арнайы комиссия құрылды. Қазір Қазақстан теміржолы компаниясының өкілдері шойын жолдағы төңкерілген вагондарды тазалап жатыр. Ауылда пойыз аударып кетті, 5-ші асфальт жақта. Шымкенттен Арысқа бағыт алған жүк тасымалдаушы 56 вагонның 18-і аударылып қалған. Іші бос болған соң жерге ештеңе шашылмаған. Зардап шеккендер жоқ дейді Қазақстан теміржол компаниясының өкілдері. Есесіне шойын жолдан шығып кеткен вагондар электровоздарға қуат беретін 11 электр бағанасын құлатқан. Содан болар Алматыдан Маңғыстауға қатынайтын жолаушылар пойызы кестеден 1,5 сағатқа кешікті. Қазір бүлінген шойын жол бүтінделіп пойыздар өз кестесімен жүріп жатыр. Қазіргі таңда электр бағаналарын 11 бағана болған, соның 7 бағанасын орнына қойып, теміржол электровоздарына қуат беретін электр сымдарын қалпына келтіріп жатырмыз. Бүгін кешкі сағат 21-ге дейін электр қуаты толық беріледі. Бірақ ол жолдармен қазір пойыздар жүріп жатыр. Тек балуыздармен тасымалдап жатырмыз.